Бұл күн автовелік ұстаздар мен дәрігерлер үшін ерекше есте қалары сөзсіз. Бүгін Нұрлы жер бағдарламасы аясында денсаулық сақтау және білім беру қызметкерлеріне пәтер кілттері табысталды. Қоныс иелерінің қуанышына біздің сүрлім тобымызда ортақтасып келді. Самат Жекеев үшін бүгін қос қуаныш. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе университетінің оқытушысы мереке күні бір бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Төрт жыл бойы бөтеннің үйін паналап келген жас отбасының енді өз баспанасы бар. Отбасымда, балаларымда өздері қуанып, өзіміздің үйімізді алғыс білдірем әрине. Қуаныштымыз, бақыттымыз. Осындай бізге жас отбасыларға үй беріп, осындай мейрам күні үй сыйлап, кілт беріп жатқандығына өте қатты алғысын білдіремін. Тұңғыш президент күні Саматсында 40 отбасы жаңа пәтер кілтіне ие болды. Оның 17-сі Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің оқытушысы болса, қалғаны Жұбанов университетінің қызметкерлері. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған тұрғын үй Нұрақтөбе мөлтекауданында орналасқан. Шаһар басшысы Мавр Абдуллиннің сөзінше, биыл бақыт отбасы бағдарламасы аясында 500 баспана ұсынылып отыр. Жалпы қалада 61 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Биылғы жылы жалпы 1 миллион шаршы метр тұрғын үй біз іске қосамыз деп алдымызға жоспар қойдық. Оны амандық болса орындап шығамыз деп отырмыз. Оның барлығында да осы біздің Ақтөбе қаласы, Ақтөбе облысының халықтары келіп қоныстанып жатыр. Енді ол өздеріңіз білесіздер. Ақтөбе қаласы осы 4 агломерацияға енген өңірлердің бірі, сол себептен сол арқылы мынау қаланы миллион тұрғынға жеткізу мәселесі тұр алдымызда. Осы тұрғыда осы игі істер атқарылып жатыр. Аталған баспана мұғалімдер мен медицина қызметкерлері үшін сатып алу құқығымен жалға берілді. Тұрғын үйді қаржыландыруға Қазақстан ипотекалық компаниясының есебінен шамамен 40 миллиард теңге бағытталатын болады. 2020 жылдың бірінші жарты жылдығында Нұрсұлтан, Алматы және Қарағанды қалаларында пәтерлерді бөлу жоспарланған. Гүлдана Байғызы, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.